Оған іштен туылады ма, әлде жүре болады ма? Бұл жерде ғалымдар екіге бөледі. Біріншісі, адамның бойында Алла Тағала салып қойған мінез болады. Даналығы, оның зеректігі, сабырлығы. Оны тіпті Құранда да келеді. Біз Лұқманға жаңағы даналықты бердік дейді. Яғни Алла Тағала оған уже салып қойған. Кейбірде екіншісі, ол адам жүре тұра. Яғни тәжірибе арқылы. Бір жерде аузы күйеді, бір жерде мынандай сабақ алады, бір жерден мынандай бір өнеге алады, біреуден үлгі алады. Яғни адам осылай тәжірибе арқылы мінезін өзгертеді екен. Енді осы жерде тағы да сіз айтып жатсыз, құрсақта жатқанда бәлкім анасы әсер беретін шығар деп. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оны да айтып кетті да. Осындай кішкентай баласын жетектеп, пайғамбарымызға бір әйел келіп, я Расулалла, менің балама тәрбие берейін деп едім. Оған өсиет айтасың деген кезде кешіктің деді да. Ол дегені бала құрсаққа біткеннен бастап ана менен баланың ортасында қарым қатынас жүреді. Сол кезде әйел адамның бұл жерде атқаратын рөлі өте үлкен да. Өзінің сабырлығы, өзінің ұстамдылығы, жақсы ойы, жақсы жүріс тұрысы, тіпті қазір медицинаның өзінде жеген тамағын өзін жақсартып жататын болса, біздегі ішкі күйімізді де жақсартуымыз керек. Өйткені оның бәрі балаға мынау сіңіп өседі да. Бала дүниеге келгеннен кейін де анасын еміп өскеннен кейін сүт арқылы да мінезі жұғады. Ол кезде де ана өзін жақсы ұстауы керек та. Әкеден де шығады. Әкеден де. Әрине, әкенің де рөлі бар бұл жерде өте үлкен. Өйткені әкенің бұл әкенің баласы болады, әкенің фамилиясын алады ғой. Әкенің де рөлі мықты болу керек. Әкенің рөлі неде? Жақсы жар таңдауда. Әкелер тыңдаңыздар. Жар таңдаған кезде ол менің болашақ куклам емес, менің болашақ балаларымның анасы қандай болатын еді деп, сол кезде ақ оның таңдауы солай болу керек. Ертең баласы тыңдамай жатса, демек жігіт өзінен көру керек, ол қандай жар таңдады, оларды немен тамақтандырды, қандай ол ризық алып келді. Осы жолда қатты мән беру керек.